Президент ішкі істер министрі Марат Ахметжановты қабылдады. Ұйымдастырылған және есірткі қылмыстарына қарсы шаралар, жол көлік оқиғаларының алдын алу жұмыстарының нәтижелері жөнінде баяндамасын тыңдады. Сондай-ақ шетелдік көліктерді заңдастыру барысынан хабардар болды. Қасым-Жомарт Тоқаев азаматтық қоғам өкілдері мен журналистерге қарсы бағытталған заңға қайшы әрекеттер мен арандатушылықты әшкерелеуді тапсырды. Президентке криминалдық жағдайды баяндадым. Осы жасалып жатқан іс-шаралардың арқасында аса ауыр қылмыстардың тіркеу саны азайды. Мысалы, қасақана кісі өлтіру фактілері 40%, ұрлық 34%, ауыр қылмыстар санатына жататын қылмыстар осы тіркеуі азайып отыр.